жаңартылған білім мазмұны бұл жалпы бүгінгі заманның талабы. Себебі мынау жаңа технологиялардың енуіне байланысты мына еңбек нарығындағы мамандықтар да өзгеріп жатыр. Мына өзі мынау қазіргі заманның ең бір ерекшелігі мына өзгерістер өте жылдам болады және ол өзгерістер өндіріске өте жылдам енгізіледі. Міне сондықтан да кейбір мамандықтар бұлар тарихқа кетіп жатыр. Оның орнына жаңа мамандықтар пайда болып жатыр. Сондықтан да мынау жаңа заманда еңбек нарығында сұраныста болу үшін адам өзінің орнын табу үшін оған мына математикалық сауаттылық керек, ғылыми сауаттылық керек, мынау жазу сауаттылық, оқу сауаттылық керек. Бірақ сонымен қатар мына жоғарғы деңгейдегі дағдыларды қалыптастыру керек. Балалар орындау ойлау қабілеті, әсіресе мына шығармашылықпен ойлау қабілеті. Бұдан кейін мына коммуникацияға байланысты дүниелер қазір өзгеріп отыр. Мына адам деген мына қоршаған ортадағы дүниені көре отырып оны анализ жасап алу керек. Анализ жасай, синтез жасай, бағалай білу керек. Міне осы дағдыларды қазір жаңартылған білім мазмұнының құрамына енгізіліп отыр. Қазіргі таңда мысалы мұғалім класқа келіп дайын материалды айтып беріп түсіндіріп қоюмен ғана шектелмеу керек. Мұғалім дайын өзі түсінген ертеңгі сабақта өтетін жаңа материалға сұрақ дайындау керек, есеп дайындау керек, тапсырма дайындау керек те келесі күні балалармен бірге сұрақтарға жауап беру арқылы, есептерді шығару арқылы, тапсырманы орындау арқылы баланы мына жаңа материалды түсінуге жетелеп әкелу керек. Яғни баланы оқу процесіне қосып ойлану қабілетін дамытуға жұмыс істеу қажет. Міне сондықтан да мына бағалау жүйесінде қазір баға құндылық емес, құндылық білім алу, құндылық білім. Сондықтан да бағаның ең негізгі атқаратын міндеті оқушы өзінің қай деңгейде екенін түсіне алу керек бағаны көру арқылы. Мұғалім баланы қай деңгейде екенін көріп, балаға қандай көмек көрсету қажет екенін түсіну керек. Ал ата ана да баланың деңгейі, оны бағаның бағалау жүйесі арқылы баласына қандай көмек көрсету керек екенін түсіне білу керек. Бұндай жағдайда жалпы мына қазіргі мына елбасының жолдауын бәрін қарап отырсақ, қазіргі мектепті басқару жүйесіне мына осы жердегі ортаның араласуы қажет. Мынау қамқоршылық кеңестері арқылы, ата аналар кеңестері арқылы, себебі ата ананың да қоғамның да біздің мұғалімдердің де мектептің де міндеті біреу, біздің балаларымыздың сапалы білім алып ертең үлкен ересек өмірге дайын болып шығу керек. Мысалы қазір мынау жаңа IT технологияның дамуына байланысты мына көп дүниелер автоматтандырылады дағы көп жерден адам жұмыстан босап шығуы мүмкін. Міне сондықтан да адам мына өзі жұмыс істей алу үшін мынау қазіргі жағдайда мына предпринимательство дейміз ғой, түсіну керек. Міне сондықтан өз ісін, өз кәсібін қалай ұйымдастыра алады, осыған байланысты қазір мектептің деңгейінен бастап балаға осы өз кәсібін ұйымдастыруға байланысты дағдыларды біртіндеп қалыптастыруымыз керек. Бұл да өте қажетті дүние. Ол үшін мына қоршаған ортаны көріп, мысалы осы павлодарда қандай, осы петропавлда қандай проблема бар, сол проблеманы түсіну арқылы, сол проблемаға анализ жасау арқылы өзіне кәсіп ашуына болады. Себебі адамның қажеттілігі көп адамзаттың, сол қажеттіліктің қайсы әлі қамтамасыз етілмей жатыр. Міне соған байланысты өзінің жұмысын, өзінің кәсібін ұйымдастыра алу керек. Біз әкімдікпен қол қойып отырған себебіміз бүгінгі жағдайда жалпы мектептер бұл әкімшіліктің қарамағындағы мектептер. Сондықтан да мектепке келіп, мектеппен жұмыс істеу үшін бізге әр уақытта әкімшіліктің рұқсаты керек. Себебі бұл мемлекеттік мектептер, кез келген адам келіп, мен былай жасаймын, былай жасаймын деген дүние болмайды. Міне сондықтан да ең бірінші дүние осы біздің осы мектептерде жұмыс істеуге рұқсат алуымыз. Екінші жағынан мына әкімшіліктегі азаматтар да қаншалықты білім сапасы өзгеріп жатқанын түсінгені бізге өте қажет. Себебі түсінген сайын ертең мектептерді қаржыландыру мәселелерін басқаша қарайды, ертең мектептерге қажет көмекті қалай шешу, қандай проблемасын шешу керек екені әкімшілікке өз тарапынан түсінікті болады. Сондықтан да жалпы біздің әкімшілікпен жасап отырған мына бүгінде мысалы мен айтып отырмын ғой, сіздер ананы жаса мынаны жаса дегенді айта алмаймын. Мен бүгін неліктен білім мазмұнын жаңарту керектігін, қажеттілігін айтып отырмын. Егер де бұл қажеттілікті түсінетін болса, онда әркім өзінің деңгейінде осы қажеттілікті орындау үшін қажет жұмысты шешеді.